Алматыда аяғынан оқ тиіп жарақат алған адам қалалық ауруханалардың бірінде емделіп жатыр. Жағдай қалыпты. Бұл жөнде қалалық қоғамдық денсаулық басқармасының баспасөз қызметі мәлімдеді. Естеріңізге сала кетейік, оқ соққыға кеше шаһардағы тұрғын үй кешендерінің бірінде болды. Қаруасынған азамат алдымен кешеннің күзетшісін жаралап, артынан пәтеріне жасырынды. Құқық қорғаушылар күдіктімен 6 сағат келіссөз жүргізгенімен еш нәтиже шықпады. Қарулы азамат тәртіп сақшыларына қарсы 30 рет оқ жаудырған. Ақыры күдікті 17-ші қабаттан секіріп, сол жерде жан тапсырды. Полиция департаментінің мәліметінше күдіктіге қарсы оқ қару қолданылған жоқ. Тұрғын үй кешенінен эвакуацияланған тұрғындар арасында ешкім зардап шеккен жоқ. Қазір осы оқиғаға қатысты тергеу амалдары жүріп жатыр.